Бәрілеріне сәлем! Сендермен бірге Арука Тока. Біз жаңа үйге көшіп, соған рум-тур жасайын дегем, обзор жасайым. Сол үшін бұл видеоны соңына дейін көріп, лайк пен подписка басыңыз. Кіре берістен бастайық. Бұл жерде Элистің велосипеді тұр. Енді үйге кіріп, үйдегі ішіндегі кіреберісті көрейік. Бұл жақта бізде айна мен аяқ киімді шешетін орындық тұр. Және мына жақта Эмилінің коляскасы тұр. Мен ойлаймын, кіреберіс өте әдемі. Міне, осы жақта Эмилінің коляскасы. Мына жақта бізде лифт тұр. Үйде 3 этаж бар, мына жақта зал. Және де телевизор мына жақта, және де диван. Зал маған өте ұнайды. Мына жақта шкаф тұр және әдемі өсіп тұрған гүл тұр. Мына жақта бізде кір киімді жуатын стиралка. Және де Эмили отыратын коляскаға ұқсас орындық тұр. Мына жақта менің сүйікті бөлмем, өйткені бұл ас үй өте әдемі. Холодильниктің ішінде осындай тамақтар тұр, мына жақта манты тұр. Холодильниктің ішінде түрлі жеміс жидектер тұр. Холодильникті жабайық. Бізде осы жақта отырып тамақ жейтін орын бар. Мына жақта бізде кеселер тұр. Мына жақта бізде дала, бұл жақта бізде осындай әдемі шөптер өсіп тұр. Бұл өте әдемі жер. Осы жақта мен күнде отырамын. Ал мына жаққа су киімдерді іліп қоямыз. Екінші қабатты көрсетейін. Осы жақта бізде ванная және туалет. Міне, мына жақта ванна, осылай ашамыз. Және мына жақта Эмилінің балалар шампуні. Мына жақта бізде қол жуатын раковина және осындай туалетный бумага бар. Мына жақта тағы да кір киімді жуатын стиралкалар. Мына жақта бізде айна тұр, міне, және сурет тұр. Мынаның ішінде бізде түрлі тіс жуатын паста және қол сүртетін салфетка, бритва тұр. Осындай бізде туалет. Енді Элистің бөлмесіне барайық. Элистің бөлмесі өте әдемі, бірақ мына жақ кішкене кір, ол жинамады және ол тикток түсіреді, міне. Бөлмесі өте әдемі, ол жиһазды өзі таңдады. Элиста әлі киім жоқ, өйткені бұл жаңа үй. Сүйіктім, мен қазір жұмысқа барамын. Түнде келемін. Жарайды, Лу. Сау бол, Арука. Үйде тек мен және Эмили. Мына жақта мен боянатын косметикам. Мама келді ма, не? Мама, мама. Мама, сәлем, мені сүйші. Мен сені жақсы көремін. Жаным сол, мен де сені жақсы көремін. Бар, ойнай бер. Мен тез-тез обзор жасай салайын, үйіме, сен ойнай бер. Иә, жарайды, мам. Осы бөлмені мен көрсеттім сізге. Міне, бұл менің косметикам. Бұл жақта әлі киім жоқ, өйткені біз және ғана мына жаққа көштік. Мына жақта менің және менің күйеуімнің бөлмесі. Мына жақта бізде Эмили жатады. Менің бөлмем маған өте ұнап тұр. Болды, менің рум-турым бітті. Сендерге менің үйім ұнады ма? Ұнаса комментке жазыңдар. Сау болыңдар.